Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Армысыңдар жамағат. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Аға, құттықтаймын сізді. Сіздің арманыңыз орындалды. Осыдан 1-2 жыл бұрын ба маған айтқансыз, осы Астанаға келіп 7 адам жинап, Құдай қаласа, Абылайхан бабаның басын көтереміз деп. Сол арманыңыз орындалды деп ойлаймын кеше. Осы туралы біздің әңгімеміз болсын аға. Бұл енді арман болғанда менің ғана арманым емес, бұл жалпы тылсымның, әруақтардың Құдай алдындағы бұл жобасы. Енді соны бір ішкі бір сондай бір адамның ішкі түйсікпен түйсінуін сезінгеннен кейін мен енді шынында ол бастан сол Абылай ханадан сол жасырын дегенде бір адамды өзі бір сезімнің аңғарымпазда болады ғой. Соны неге деген бұл белгіден екенсіз деген сондай туындап, бірдей бір осы ата жолында ізденістің барысында Абылай хан атамызға көп нәрсені кеп тіреп тұрғанын ол енді сезінді. Сондықтан қалай да Абылай хан атының басы жарыққа шығу керек, зиратымыз, өйткені ол Құран арқылы оқылу керек, Құран арқылы жалғану керек. Құран арқылы, яғни сол белгілі бір Алла тағаланың бізге қазақ халқына мирас қылған бұл нұр ғой, қуат. Яғни сол қуаттың көзін жауып қойған, себебі біз қазақ халқы ұзақ жылдар адасатынбыз. Осындай білгенде Құдайдың жобасы ғой, біз қандай білген болған бөлді, біз Құдайдың жобасымен өз Құдай білдірген. Енді бір уақыттан сонан кейін Құдай білдірген, сонан кейін осындай Астанадан 83 шақырымда жатыр деген хабарды естігеннен кейін шынында мен бұны бір алдын бір мақсат қойдым да, қалай да Абылай хан атаның басын көтеру керек. Сонда ғана біз осы өзіміздің ата жолында кәсіп арамыздағы осы бірлігіміз, алтау арыз ауызға кетеді дейді ғой. Біз сонда алтау жанымызды жоғалтып алғанбыз, сол алты жанымызды түгендеу үшін міндетті түрде сол тылсымның бір басшысы, ханы болу керек деген бір кезең ғой. Осы сол кезеңге кеше біз соны орындау Алла тағала рұқсат берді. Біз енді оған қазір көбісінің ұғымдары қысқарып кеткенде, біз оған дайын емеспіз, біз лайық емеспіз дегенде олар өздерімен салыстырады да осындай әңгімелер шығып жатыр, бұлар да әшейін деп. Бірақ айналып келгенде бұл шынында бұл үлкен еңбекпен, үлкен сынақпен келді ғой. Бұл кешегі сол Абылай хан атам бірінші барып келді, көрдік қой, біраз қиналды, көрдік. Ол кішкене емес енді, соны өтіп содан бері мен енді 45 күндей ауыз бекіп қашан сөзі бере берген. Ораза ұстадым. Ораза ұстаған ауыз бекіп. Бұл бір ғана бір дайындығы ғана. Ол тек тілегіміз, осы ниетіміз. Және де шәкірттеріңізге ораза ұстадыңыз. Олар да бір айдан ораза ұстады. Бұның бәрі, бұның бер жағы, бұл сынақ түбінде ар жағынан Астанаға біз келуіміз керек. Астана мен Алматының екі ортаның арасын жалғауымыз керек еді. Оған енді сондай сынақтан сынақ келіп, енді менің бәйбішеме қазір рахмет айтуға болады да, осындай маған сынақ болып, мен өзім келіп дәуіш болып осындай қиындықтарды көріп жалғап, болмаса шынымен бұрынғы қалпымызбен жеңіп қалады екенбіз. Оны енді қазір енді айтқанмен ертегі сияқты, бірақ бұл жерде қаралықтар біз қанша дамыған сайын, біз меңгерген сайын қаралықтың дәрежесі өсе береді, өсе береді. Бұрынғы уақытта біз ата жолын алғаш бастаған кезде шынында әбілістің де ықпалы әлсіз болды, білім тұрғанбыз. Қалай осы білім ата жолын, ата дәстүрін, білім көріне бастады, әбілістің ықпалы артты. Қазір енді қарап отырсам, әбіліс кім деген кезде ол таңғалуға болмайды да. Әбіліс қазір біздің арамызда жүр, әбіліс өз қасымызда жүр. Мына алдында айтып кеттім ғой, мен енді астан көп түсіне бермейді ау деймін аға. Иә, ағыл астан уланып өліп шындайын өткенде. Олар өлтіріп деуге де болады, уланып өліп деуге де болады, қалай айтсаң да келеді. Осында астан уланып өлгеннен кейін мен сол өзімнің бәйбішемнің қолынан астан уландым. Астан уландым, ол деген сөз маған да бір сынақ алдында ескертті ғой. Ақ қоң алдын ақтап ақпан тартқанда сонда білерсің деп. Сол кездерде кейін аманат түсті ағылдан. Сонда сол менің өзім әйелім айтқызды да, соның аузымен тауып көрген, ешкімге, Аллаға сен, сосын өзіңе сен, ешкімге сенбе деді. Бұл менің өзім бір аманат, есімнен шықпайтын болды. Осы қағиданы ұстануменен, бірақ біздерге әйелдерсіз тағы болмайды. Ең бірінші, қазір әйелдер қазақ халқында әйелдер көтеріп, әйелдер тазармай, біз қазаққа ешқашан да ол бір
іргелі мемлекет болып, бұл өзімізге келмейміз. Ол заңдық. Әйел тазару үшін бізге ар, ұят деген ол қағидаларды ұстануымыз керек. Сондықтан осы өздерінің кеше бірінші өткен кезде мен қарап жүрдімді, шынында қасымыздағы, өзіміздің қасымызда жүріп, сол ақпаратта таза сеніп жүрген әйелдерді оп-оңай мына қараптар арқаласқан кезде, өйткені ол Абылай хандығының басында жету үшін оның алдында қаншама қорғандар тұр. Яғни әбілістің өзі ол шынында Абылай хан атаның басын алшуды қалай қандай жағдайда. Себебі ол да нұрды ұрлау үшін, да ол тығылып тұрған нұр ғой. Соған нұрлы ұрлау үшін өзінің кәдімгі жамағаттарын апарып зираттатып, соны ұрлатып тарататын екен. Біз қазір осы деңгейге келіп тұрғанымыздың себебінің өзі ол. Мына көрдіңіз ба, қосына бір еске түсті. Абылай хан атаның басына тақуалықсыз бізге мына тазалықсыз болмайды деген осы ескертуден өттік мінекей. Сонан кейін таңдап тек қана еркектерді ғана шақырғанның өзінде, бұл кезде мен сол кезде көп нәрсені түсіндім. Кейіннен мына құранға түскеннің өзінде бұл шахмат сияқты шешесің деген белгі түсті. Мен оны айтқан жоқпын, бұл шахмат ойын сияқты. Енді кезінде шахматты әйтеуір біраз ойнадық қой енді бір адам. Сөйтіп бұл ақылмен ғана шешілетін, яғни бұл тылсымның құпиясы. Адам қандай оған енді мына көріп келдікте араласатын, оған басқа да соның бәрін ақылмен шешу керек. Қазір енді қарап отырсаң, көріп келдікте көп қой енді, жарымасып жатыр. Хабарласып жатыр, иә. Хабарласып айтып жатыр, менде деген 11 жыл болды дей ма, сол ата жолын зерттеп жүрмін. Қазір деген кеше видеоны көріп, сол хабарласып тұр екен. Жаңа айтып отыр, жаңағы сіз тапқан жер ол деген жаңағы бір бақсының жері. Негізінде Абылай хан деген бір тауда жатыр, таудың тастарының арасында жатыр деген сияқты әңгіме айтып жатыр. Туын тікпей тұра тұрыңыз, әлде де жеңіз, мен үшін ниетпен айтып отырмын деген сияқты ақылын айтып жатыр. Иә, дұрыс. Енді ол осындай әйелдер ол айтыла береді, ол түс көрдім деп сондай. Ол еркектердің арасында да шыға береді, бірақ бұл жерде мен сол әйелдің танып тұрмын да. Сол әйел сонда ата жолын зерттеп, сондай дегенмен менің бәйбішемнен жоғары дәрежеде емес та. Мен үлкен сабақ болды дедім, өйткені сенің әйелің мына Австриядағы, мына недегі, Африкадағы осы негрлергедей сырқат белгісін, Франциядағы сырқат белгісін дәл ме деп. Ондай өйткені жердің астында қандай сондай деректерді шығарғанда, көктің қаратын жаратылыстан сандық белгі, ол деген көріп келдің жоғары дәрежесі ғой енді. Сөйтіп тұрып, ақырында кейіннен маған ана сандық тұрғыда, енді мен құпия айтылмаған нәрселер ғой, сөйтіп маған сандық тұрғыда өзіме қарсы шыққан кезде екеуміздің арамызда үлкен осындай менікі дұрыс деді. Оны айтты, менікі дұрыс, сен жалғызсың, сезімге түсін, тоқтат деген кезде жоқ деді, сен алжып кеттің деп соңында айтты. Дұрыс емес, ата жолын мен үзейім деді. Өйткені барлық осындай әйелдің еркектердің сұсынады, менің шәкірттерім де осы айналып жүрген қазір еркектерде сол бір әйелдің айтқанымен бәрі тауып мен туысқандарға дейін маған қарсы болды да айналып келгенде, менікі дұрыс емес деп. Бірақ енді айналып келгенде қазір ғана еркектерді осы жетерліктерді арбап Абылай хан басын аштырып, бұның артында басқа құпия бар. Бұны енді сендерге айтпаған басқа да нәрселер, белгілер бар да. Бұл жерде ана жерде айтыр ол емес, ол бақсын деп. Ешқашанда қазақта бақсы ол елдің есінен жоғалған емес, аты жоғалған емес та. Егерде сол болатында осы жерде алтын болса, Ақмола осында пәлен деген бақсы болған, бірақ оның зираты белгісіз, тығып тастаған деп ол халықтың есінен шықпайды, ол бақсыны бәрі іздеген қоймайды. Ол бақсы қай уақытта болсын мүмкін емес. Қазақта ондай жоғалған бақсы болған емес па? Қазақтың тарихын жоқ қой. Сондықтан андай нұр шығып тұрып, ол жерде бақсы аты белгісіз деген, мен сол кезде бірден дік ете қалдым. Бұл жерде мінекей құдайдың құпиясы тұр. Ол бір ме? Екіншіден енді жаңағы бізге енді көрсетті ғой, енді оны сен неде көрсеткен жоқ мен жазуда. Жаңа кісі бізге айтты, осындай бір жер бар, сол жерге барса осындай бір құпия тастар тұр деген. Сол жерге сен де байқаған жоқсың, біз бардық қой. Мен оны тексерейін дедім шынында. Бірақ менің көңілімде ол басқа нәрсе белгі ғой енді. Ол жерден енді белгі түскен жоқ, сосын қарасам әр жерде ана арақтың бөтелкелері, шашылып жатыр, соны байқадыңдар ма? Демалыс жер дейді. Демалыс жер. Енді есіңде болсын, қанның немесе бақсының зиратының басында сен демалып арақ ішуің мүмкін емес. Ол жер киелі жер, ол өбеттен жолатпайды да, мәшинеңді сындырып тастайды, иә болмаса алаңсыз
басқа нәрсеге түсіп түсесің да. Онда жерде ол жерде кие жоқ деген мен бірден түсіндім да, оған ешқан ақылмен аңғардым да. Мына жерде арақшылды ма? Ол жерде кие жоқ. Ал Абылай хан жатқан жерде міндетті түрде кие болады. Ол мүмкін емес. Және сосын, сонан кейін менен осыны ана тағы да екінші жерге бардық қой. Екінші жерге, сосын үшінші қайтып ана жерде. Ана жерде нақты осы бекіде сол жерге деп қайтып алып келген себебім. Бүкіл жерге болып келдік қой. Болып келдік, ана көрдің бар, майын барын көріп тексер болды. Енді нағыз кие де, нұры да бергіде түсіп тұрған сол жер. Сосын бір жағынан келген кезде қандай болсын, мына іздеуші адамдар да ақымақ емес қой. Елге бір ондай Абылай хан атамызды міндетті түрде белгілі бір сондай жерге жерлейді деген ол логика болса солай болады. Ол мүмкін емес. Иә, сондай бір жақсы жерге жерлейді деген. Бірақ таза жер ғой. Иә, жоқ, былай сондай биік бір деп. Бірақ бұл жерде енді ана жерде таза ғой. Бірақ қалай жерлегенін көріп тұрсаң, мен соған таңдым. Бұл да Алланың хикметі. Бір жағынан ешкім көрінбейді жазық жерде, екінші жағынан ешкім онша бармайды таза жер ана жерде. Қоқыс. Иә, ол жерде бар деп ешкім бітпейді. Тек нұрды көріп барып, ана мал бағып жүргендер нұрды көріп барып соған барған. А, мына жерде бар, сөйтіп барып тапқанда солай жерленген сонда бұл жасыру деген осы да. Солай жасырын. Бұл қарап отырсаң енді ол да бір ақылды адамдардың ісі ғой енді. Болашақты ойлаған. Содан кейін мынандай мен айттым алдында ескерттім үш жүйемен деп. Үш жүйемен белгі аламын деп сол үш жүйені мен соны енді өзімді тексердім. Бірінші сол мен жетелеп жүрген Абылай хан атаның белгісі екен сөйтсем Қабанбай батырдың басына да бізді жетелеп алып барған Абылай хан атаңдар бар екен. Көрдің ба? Ол сол жерде айттыңыз ғой, бірінші Қабанбай батыр сонан өтеді. Сонан кейін ана жерге келіп, сосын қайтамыз, қатынқыдан шығардық қой. Сөйге жерде барып бірден тағы белгісі түсті. Ол қандай белгі? Ақпоратан белгісі, асқазанға, сағанда белгісі. Байқадың ба? Келгенше дем салып келді ғой. Сол кезде барып мен бірден түсіндім. Ақпоратан, яғни бақсылық бір жерде немен байланысты деген шешім келді де, ақпоратан белгісін түсті сөйледі. Яғни Абылай хан мен ақпоратаның бір бақсылық туралы бір тығыз байланыс тұр деген сөз. Себебі Абылай хан атамызға түйеменен байланысы көп белді болған. Түйесі теріс қарап жатса онда жорыққа шықпайды. Түйесі бағыт көрсетіп жатса, сосын бір аңдып жүрген жаудан түйе құтқарған ғой. Түйе құтқарған анау біреуге аңдып жүріп дәретке шыққан кезде өлтіремін деген кезде соны түйе соны көріп шайнап тастаған ана. Сол кезде Абылай хан керек жоқ енді онсыз да өлтіріп тастады деп. Ондай да оқиға болған ғой. Міне бұл да түйемен байланысты ғой. Ақпарат та түйемен болды. Асқазан мен сосын бұл оның бәрі мына түйемен байланысты нәрсе. Бұл мына көбінес асқазанның ең мына адамның ең осал жері сұр ғой асқазан. Солмен байланысты. Сосын жаңа сары нұр. Біз енді онша қиған жоқпыз, бірақ көрінгенде әрлеп жалт-жалт етіп сары нұр. Мен де байқадым сарының көрініп отырып. Нұрғиса байқаған. Сол сары нұр ән жерде тұр. Сол сары нұр ең Рабыға жақын адамға сол шығатын нұр қой соны. Яғни бұл жерде үлкен бір қазына бар. Сол қазына енді кеше тағы да белгі келді. Тылсымды тойы батыр деді. Тылсымды тойы батыр деген сөз енді қанның болы енді онысына Абылай хан атаның әруі қай уақытта болса да белгі беріп жүрді, қоқанды әйтеуір дем салып жүрді, батаға келіп жүрді, бірақ анау жатқан жеріндегі мирас нұрын оны жауып тастады ғой. Сол қазынаның есігі ашылды ғой енді. Сол жерге қазынаның есігі ашылғаннан кейін қазақ халқында енді үлкен өзгеріс болады. Барлық қандай біз қозғалыс болсын, Құдайдан қосымша қуат келмей, біз ештемені өзгерте алмаймыз. Осы жағын біз жұмылып қалғанымыз. Сен қандай да мысалы ауру бол, мейлі сен дәрігерден сен ота жасап болған, егер де Құдай саған қосымша қуат бермесе, сен бәрі сол пышақтан өліп кетесің, бәрі дәрігерсің. Міне ол несібе? Сонда бұның бәрі несібе дейді. Несібе Құдайдан. Сол енді Алла тағала бізге сол несібесін ашты ғой. Бұл несібені енді бірақ ысырап қылмай дұрыс пайдалану жағы ғана. Бұл жерде енді не? Енді қандай да билік болсын, елді өзгертем деушілер, мысалы елді ойлайтындар, Абылай хан атаның басына сол зиратта жалған болса, оның істері алға баспайды, оның бәрі жалған болады. Егер де мына Тоқаев мырзадан бастап, егер де Абылай хан атаның бола табылып, сол Абылай хан атамыздың рұқсатын алмайтын болса, ешқандай қазақтың өзгеріс болмайды. Енді кілті берілді, ашықтан ашық. Бірақ бұны енді түсінетіндер аз ғана да, өйткені бізді деген мынау масқап келді, ібілістің де ең жоғарғы мынау жобасы қалай да қазақ халқын өзінің туысқандық жүйесін ажыратуда.
туысқандық жүйе қойынды, туысқандық жүйесін ажырату, соны мастап, оны атқарып, жақсы атқарып шықты. Сонан кейін жасқат атқарды, қазір қазақта мәңгіттеніп кетті, өйткені әр уақытта шошып кетеді да. Шошып кетеді. Енді серік қосу дейді да, серік қосу деген Құранда айтып тұр ғой, арсыздық дейді. Серік қосып арсыздық деген. Сонда сенің әруағыңа, өзің көзің аталыбаңа соған сен тағжым жасап Құранда қой, арсыздық болса онда басқа, онда дін жоқ қой онда. Енді қарасай, соны арсыздық деп отыр ғой. Ол серік қосуды жаңағы әр уақыттан сұрайсыңдар дейді. Оны енді ол сонда мені кімнен сұрап жүргенімді оны ішіме кіріп шықты ма, ол ақымақтық деп тұрған. Бұлар өздері соны қолдан жасап алған нәрсе ғой ол. Сен бұны көрдің бе, жала. Аллаға жала қосу. Яғни Хұд сүресі 109 аятта тұрған, ей Мұхаммед, олардың талынғандарына болды, бола күдіктенбе, олар ата бабаларының талынғандары сияқты аруақтың солай талынып, олар қысқылықтарын кемітпей береміз деп бүген аятты мазақ қылып. Мінекей осыған біз қай қасірет болған. Енді әрі қарай Абылай хан атаның қазір енді оның ұрпақтары. Кезінде Абылай хан атаның түс көріп, мен 4 ұрпағымнан бастап Ақашайынға алып айналып кетеді деген ғой, Жәндікке айналып кетеді. Қазір біздің осы төре аталғандардың бәрі Жәндіктен кеткен соң қанша уақыттан бері айтып, бірде бір мен төре едім, атама осындай бір мен қандай үлес қоссам деген біреу қабылдасқан жоқ. Саған да қабылдасқан жоқ, қабылдасқан жоқ қой. Яғни ол неге? Құранда айтқан мына Алланың қасында деген. Хабарласты бұл, бірақ жоқ болып кетті. Алланың қасында ең төменгі мына дәрежелер түсінігіңіздер, мына Жәндіктер деген де. Ол Алланың қасында кім? Жәндіктер. Қазіргі тұрғыда егер кімдің адам тозақтық қылса, кімге Алла тағала несібесін ажыратса, оның түсінігін алып қояды деген. Яғни жүрегі мөрлейді, түсінігін алып қояды. Ең түсінік деген не? Ол қазіргі таңда біз Жәндіктік деңгейге түсіп кеткен де. Түсінігі Жәндіктік деңгейде. Қазір ренішін ренжімесін, мына төрелердің түсінігі Жәндік деңгейі. Ең себебі деміне, біреу айтады біз маңғылымыз дейді, біз сонан шыққанымыз төре деген қазақтан бөлек дейді. Енді сендерге айтпаған кеше мен таба алмай жүрген, мынау жалпы Абылай хан атаның байланысы 3 жанды. Одан да хабар келді. 3 жанды, біреуі сол енді негізгі тек тобықтың жұлдызы жанды. Яғни Абылай хан ата тобықтан тарайды. Сол маған сол бұл тобықтың белгісін мен тағы алдым. Бекет атамен байланысты. Міне қарашы, енді бекет атамен байланысты тобықтың белгісін белгі 4 тобықтан. Негізі тірелген, бекет атап тірелген ғой. Сонда қасиеттер, сонда бекет атау қасиет. Мына ақбура аталатын Абылай ханның өзін қанды қосып, мына бұрынғы заманнан келетін қазақ бабынан келатқан осы биліктің кілті бәрі осы 3 кілт 3 жанды. Енді бұны қазір біздің білімді қауымызда, бұны масхабтарда, бұны айтып отқан мына ұрпақ төрелерде, бұны еліп отқан Тоқаевтан бастап, олар ешқайсысы бұған мән бермейді, өйткені жүректері олардың жабық, мүрленіп қалған ұғым оларға кірмейді. Осыдан қазақ халқын өзгерді, біз өзгерте аламыз, Алланың осындай қуатын бір пайдаланып. Бұған несі, қазір біздің арамызда жансыздар жүр, яғни тыңшылар жүр да. Бұл тыңшылар хабар жеткізіп жатыр. Бұған енді еліңдей бастайды, бұған енді мына орыс мемлекетте, бұл басқа мемлекеттен себебі неге? Қазақ әруақтанды, атқа қонды. Абылай хан ханның бас табыт деген, олар енді олар жұлдызбен тексереді, олар өздерінің көріккенін олар растайды. Шында қазақ халқында бір өзгеріс болды дегенді енді көріпкелердің бәріне қалады. Бірақ ішінде керінше өзіміз ішіміздегі жаңағыдай өзі көріпкелдіңіз ізденіп жүргендер, олар бізге қарсы, сендерге тапқан жоқсыңдар деп. Ол әбілістің жобасы ғой. Әбілістің жобасы. Себебі неге? Сол айтып отырған адамдың тақуалын тексерсең, мүмкін біздің отырған мына аққуларымыздың да әлдеқайда төмен. Киген киімін көрсең, төменмен суретін көрсетіп отырсың ғой. Басында шляпа, қол жең ашық, ол ешқандай келмейді мінекей. Онда демек ол теріс ойлар тұрады. Екіншіден, қазақ халқына берген діл білім бар. Сол діл білімін Алла тағала маған жазып 49 кітап жазасын деді. Соның қазір 33 кітап негізінде 15 кітап жазылды. Оның құпиясының өзі қазіргі отқан еркектердің өзі ізденіп отқан 1/3 меңгерген жоқ. Егер де ол білімді меңгермей, сен қалай Абылай хан атаға жалғанасың? Бұл жерде құпия неде тұр? Құпия Алла тағаланың маған соны үні құпия деректерді беріп, сол білімді маған жүктеп қойғаннан кейін маған бір шамалда болса жеңілдік беріп отыр. Менің бір кереметтігім емес.
Кереметтік қайда тұр? Кереметтік сол арақтардың айту мен тәрбиелеп, сол білім жазып жатыр, білімде тұр да. Білім қуат болған кезде енді онда тұр, не тұр? Мені жаңылыстыруға Әбілес Алла Тағала сол Әбілеске уәде бергізді. Мен Әбілеспен кездестім деді, қолымды алды, сен білімде жеңдің енді. Мен жеңілдім деді. Сондықтан енді бұндай жағдайда, мен көп жағдайда Алла Тағала маған енді осындай деректерді береді. Оған енді Әбілес қарсы тұруға рұқсат жоқ, ол қолын берді, уәде берді. А бірақ енді сені басқаны оны оп-оңай қапсайды. Оп-оңай қапсайды, кез келген атын. Сосын бұл жерде тағы менің жаңатқан Құраннан дерек. Оны жаңа көрпін жасайды олар, сондай аққу болу керек. Мен сол аққулар дайында, мен тастап кеткен себебіміз, бұл жерде таза жерде қалды ғой, егер бізбен жүрген кезде жаңсатын еді. Құранмен сұрап отыр ғой. Құранмен сұрап отыр ғой. Құранмен Құран жалғанып тұрды ғой. Егер де ол қасымызда тұр деді ғой. Ол қасым, ол өз жерде, ол үстіне барып тұрсың деген кезде, мен енді тексерейін дедім. Құраннан түсті ғой, сен тұрсың сол қасында тұрсың деп. Құран түсті ғой. Мен түсіндім, бірақ енді ол жерде сендерді қарайды, бір жағынан тексеру керек, белгі алу керек, анау тұрған үш жерді тексеру керек, шахмат сияқты деген ғой. Тексеріп шықты. Қол сосын барып қарап тұрып, ана жерде ол арақ шыққан жерде ол да кие жоқ, ана жерде ол белгі жоқ, маған нақты өзің белгісін берді, және сендер де әсер алдыңдар, сосын барлық жағдайынан мына логика адамда бір не болу керек та, ақыл тұрғысына қараған кезде қай жерге жасыруға мүмкін де, ана жерге жазылмайды, ол көрінетін жер, ана жерде көрініп тұр, жазылып тұр, басқа жерлердің бәрі көрініп тұр, ол сол қуыс, қуыс дейді, жасырын жер. Мына жерде иә, ол жердің үстінен бит мындай жерде мал үстінен өте алмайды. Көрдің бе, алдында өзекпен. Көрдің бе, бұның бәрі тұр, алланың бір білімі ғой. Ана өзек тұр, мал өте алмайды, үстінен өте алмайды. Мал өтетін жер бұдан қашықтықта тұр. Ана жақтың бәрі жабық тұр. Апарып сондай жерге апарып, сол өзектің бойына сөйтіп қойдым, желіп қойдым. Қарашы. Бір қарасаң керемет, ол ешкім таба алмайды. Және бұның тағда бұл жерде бақсының бір керемет бақсы жатып жүрде қауіпті мойындатқан өзінде де сонда көрдің ба, құрансыз ақ олар бар әшейін білгеніңді ұп тілек дейді ғой, ешқандай дұрыс жаратсыз ақ олар сондай тілектері қалып, олар соның кезінде әйтеуір үлкен кісілер сақтауға тырысқан. Білген ғой, білген нұр шығып тұрғасын. Сондықтан енді оған әкесінің әкесі айтып кеткен. Иә, соған мен ана нұр дегеннен кейін ақ мен айтқан сол ғой, 100% біз алла қанаты жатырмын. Өйткені ондай нұрға ешқандай басына бармай ақ ешкімге белгісіз ондай жату тек қана осы жағдайға ғана сәйкес келеді. Ал басқа жағдайда қайындай жерден нұр шығатын болса, ол жер бос жатпайды, мейлі қандай болады, ол қазақтың заңдылығы. Ол жерге міндетті түрде ол зиратқа болады, әйтеуір белгісіз болсын сол жерге зираттайды, бір біріне айтады. Ана жерді өздері ғана барған, қалған адамға жауық кімін көрсетпеген. Аға, мен көзіме жеткенім екінші рет бардық қой. Иә, бірінші рет барғанда жолымыз болмады, бізді бышыт қылды ғой, өзенге лақтырып салып алды. Иә, енді мында мен таң қалдым да, жолымызды ашты дедіңіз ғой. Иә, бір жетектеп барған сияқты болдық. Енді сол үшін не ол, сол үшін енді біз енді алланың бұйырғанына сол соған лайық болуға тырыстық. Күні таңда кешке зікір осы келіп отыр, осы жерге толып отыр, зікірге жалғанып отыр, бір жағын оразамен әйтеуір сұрадық. Енді қазақ бұл енді бізге ғана емес қой, бүкіл қазақ халқының бұл тағдыры айналып келгенде бұл міндетті түрде мен бір кішкене бір жағынан сенімді болғаным, бұл енді бұл кезең тарихи оқиға, біз тек қана соған шамалы болса лайық болайықшы деймін да, оны қалай да ашылатын ол заңдылық еді. Өйткені ол тарихи кезең болып, бұл әрі қарай енді мүмкін емес. Өйткені қазір ел билікте, білімді қауымда не істерін білмей жатыр да, бәрі өздерінше кәдімгі құдайсыз да біз құрайды сындырамыз деп, біреу құрылтай жасаймыз, жиналыс жасаймыз, анау қыламыз, мынаны түземіз, бастықты биліктерді өзгертеміз дейді, онан түк те болмайды.